Hello everyone, баршаңызға сәлем, сіздермен Сымбат. Бүгін бізде кезекті БЖБ-ға талдау ағылшын пәнінен 9 сыныптың 3 тоқсандағы бірінші БЖБ-сы. БЖБ-ның тақырыбы Reading for Pleasure and the Traditions and the Language деп аталады. Яғни ғанибет үшін оқу және дәстүрлер мен тілдер. Кеттік бірінші тапсырмаға өтейік. Task 1. Read the text and circle true or false for the statements 1 to 6. Тексті оқып, 1-ден 6-ға дейін берілген сөйлемдерде дұрыс немесе бұрыс екенін таңдау керек. True дегеніміз дұрыс, false дегеніміз бұрыс. Бірінші сөйлем. Lots of people like Halloween. Көптеген адамдар Halloweenді ұнатады. Бұл сөйлем бізде true. Себебі текстта айтылған Halloween is a popular festival in many countries all over the world. Halloween әлемде көптеген елдерде танымал фестиваль. Яғни көп адам оны ұнатады деген сөз. Сондықтан бұл сөйлем бізде true болады. Келесі екінші сөйлем. The Celts celebrated Samhain at the end of autumn. Кельт ұлты Самхейн мерекесін күздің соңында тойлататын дейді. Бұл сөйлем бізде true. Дәлел ретінде текстағы мына сөйлемді оқимыз. Over 2000 years ago, the Celts in Britain, Ireland and the parts of France celebrated Samhain to mark the beginning of winter. Британия, Ирландия және Францияның бір бөлігіндегі кельт ұлты осыдан 2000 жыл бұрын Самхейн мерекесін қыстың басталуын тойлату ретінде белгілеген дейді, тойлаған дейді. Сондықтан бұл сөйлем бізде дәлелденді. Келесі үшінші сөйлем. The Christian Church took over the older pagan festivals. Бұл сөйлем бізде true, яғни христиандық шіркеулер ескі фестивальдарды өздерінің басқаруына алған дейді. Дәлелдеу үшін текстқа өтеміз. Текстта былай делінген. As Christianity spread, the church tried to replace these pagan feasts with official church holidays. Яғни христиандық таралғандықтан шіркеулер бұл пұтқа табынушы фестивальдерді өздерінің ресми шіркеулік қасиетті күндермен алмастырғысы келді, алмастырды дейді. Яғни олар өздерінің басқаруына алған бұл пұтқа табынушы фестивальдерді. Келесі төртінші сөйлем. Only poor people play trick or treat. Тек кедей адамдар ғана сладость или гадость ойынын ойнайды дейді. Бұл сөйлем бізде false. Дәлелдеу үшін текстқа өтейік. Текстта былай делінген. A modern Halloween game for children in America who dress up as ghosts, witches and monsters and go around people's houses asking for sweets. This game is called trick or treat. Бұрын оны тек кедейлер ойнағанмен, қазіргі modern Halloween, яғни заманауи Halloween ойынын балалар ойнайды. Бесінші сөйлем. Witches are modern characters. Мыстандар заманауи кейіпкерлер дейді. Бұл сөйлем бізде false. Оны дәлелдеу үшін жоғарысына өтейік. In Salem, in the state of Massachusetts, is famous for the witchcraft trials which took place there in 1692. Яғни Американың Массачусетс штатындағы Салем қаласы өзінің мыстандардың іс-әрекетімен, сиқырымен танымал дейді. Олар 1692 жылы орын алған. Яғни ол 1600, яғни 17 ғасырда болғандықтан олар заманауи кейіпкерлер емес. Соңғы сөйлем. Jack O'Lantern was another name for the devil. Jack O'Lantern дегеніміз ол дьяволдың басқаша аты болған дейді. Бұл сөйлем бізде false, себебі жоғасын оқысақ The pumpkin is known as a Jack O'Lantern, яғни ол асқабақтың аты. Келесі екінші тапсырма. Task 2. Read the text again and circle the words that can replace the underlined word without changing the meaning. Текстқа өтіп біз қарасақ, мына жерде roots сөзі белгіленген және mark сөзі белгіленген. Сонымен қатар үшінші play сөзі белгіленген екен. Осы сөздердің мағынасын ауыстырмай, яғни синонимдермен біз алмастыруымыз керек. Ол үшін тапсырмаға өтеміз. Тапсырмадан таңдаймыз. Бірінші rootsқа қатысты origins сөзін таңдаған екен. Келесіде mark сөзін алмастыру үшін expanded таңдаймыз.
және play сөзін алмастыру үшін work сөзін таңдаймыз. Келесі тапсырма бізде speaking. Task 3. In pairs, learners take a card and develop a conversation answering the given questions. They have 1 minute to generate ideas and they have to speak for 2 or 3 minutes. Жұп болып жұмыс жасаймыз. Картаны таңдап, диалог құруымыз керек. Осы берілген сұрақтарға жауап беру арқылы дайындалуға 1 минут беріледі және сөйлеуге 2-3 минут беріледі. Сұрақтардың барлығы оқыған кітапқа байланысты, олардың басты кейіпкерлерін сипаттау, кітап не туралы, сіз ондай кітаптан не түйдіңіз, осы кітапта сізге ұнамаған жерлері бар ма, басты кейіпкердің қандай мінездер ұнады, қандай мінездер ұнамады деген сияқты сұрақтар. Мен өзім мысалы ретінде менің атым Қожа кітабын алдым және 5 картаға да мен менің атым Қожаға қатысты жауап бердім. Сондықтан қазір мен картаның сұрақтарын және өзімнің берген жауабымды көрсетемін сізге. Менің бірінші картаға берген жауаптарымыз: The title of the book is My Name is Koja. It fits into children literature genre. In my opinion, the author's purpose was to message good behavior, kindness, and discipline to its readers. I liked the results that the main character of the book could change himself, his behavior, and became good person. Card number 2. There is nothing that I don't like about the book. The book is very funny and easy to read. I like Koja because he is very smart and a kind child. I dislike Sultan because he has many bad habits. Кітап не туралы, яғни кітаптың тақырыбы ол не туралы, балалар әдебиеті жанрына жататындығы, негізгі мақсаты не, жақсы тәрбиелі болу, жақсы бала болу, сабақты жақсы оқу, ұқыпты болу деген сияқты. Және кім ұнайды маған? Мысалы, Қожа ұнайды, ол өте ақылды және мейірімді бала, ал Сұлтан ұнамайды, себебі оның жаман әдеттері бар деген сияқты жауаптар. Осыған дейін мен экранға осы бірінші, екінші, үшінші картаның сұрақтарын шығарған болатынмын. Енді міне бірінші, екінші картаның жауабы айтылды. Енді міне үшінші картаның жауабы. Card number 3. Janara is Koja's classmate. She is very beautiful, kind and a talented girl. She is the best student in their class. She sings songs and dances Kamajai. Koja overcomes himself, gives up bad habits and goes through transformation to become a good boy. In my opinion, one of the significant parts of the is the part where Koja talks to and scolds himself through mirror. I understand that the children should have funny and interesting childhood. Яғни бір кейіпкерді сипатта деген о жақта. Жанарды сипаттадым. Жанар ол Қожаның сыныптасы, өте әдемі, ақылды, мейірімді қыз, өте талантты қыз. Ол сыныптағы ең жақсы оқушы және ол ән айтады, Қамажай биін билейді. Қожа қандай өзгерістерге ұшырады? Ол жақсы бала болды, тәртіпті болды, ұқыпты болды, жаман әдеттерден арылды, үлкен трансформациядан өтті. Және үшіншісі, ең маңызды бөлігі меніңше Қожаның айнаға қарап өзімен өзі сөйлесуі. Және менің түсінгенім, балалар өте қызықты әрі көңілді балалық шаққа ие болуы тиіс. Енді міне алдарыңызда 4-ші, 5-ші карталардың сұрақтары. Мұқият оқып, қарап алыңыздар. Қазір мен сіздерге экранға осы 4-ші, 5-ші карталарға берген жауаптарымды көрсететін боламын. Card number 4. It is a very interesting book and there is a lot of fun. So also this book was written for children, especially Becoming of Good Koja from Bad One. I like the book very much. Thank you for the interesting and instructive book. I would not change anything. Card number 5. To be good and a kind person, happy end. You will have very warm memories from the book. And the last one, I understand that the children should have funny and interesting childhood. Кітап сіз үшін несімен ерекше, және сіздің ең басты түйген ойыңыз қандай, авторға айтатын сәлемдемеңіз бар ма деген сияқты, немесе өзгертетін жерлеріңіз бар ма деген сияқты сұрақтарға жауап бердім. Осымен тапсырмаларды орындап аяқтадық. Бұл менің атым Қожа кітабына қатысты ғана мысалдар. Егер сіз басқа кітапты жақсы көретін болсаңыз, басқа кітапты жақсырақ білетін болсаңыз, сол кітапты алсаңыз болады, және берілген 5 картаның сұрақтарына сол кітап бойынша жауап берсеңіз болады. Видеоны барынша қысқа, тез әрі түсінікті қылуға тырыстым. Егер пайдалы болса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Іске сәт!